17-ші ғасырда жоңғар шапқыншылығы үдеп, еліміздің біраз жерлерін басып алғаны тарихтан белгілі. Сол уақытта қалмақ қолында қалған Байнауылдың шығыс жағы жаудан тазартылды. Қазаққа 48 жыл хан болған Абылай осы ұрыстарды басқарып, ерен ерлігімен көзге түседі. Сөйтіп Байнауылдағы Сабындыкөл жағасында орта жүзге хан сайланады. Кейін осы өңірде орда құрып, бірнеше жыл тұрақтап қалады. Осы жерлерді Болат Аманбаев аралап көрді. Сабындыкөл жағасындағы Көкжар тас бауыры 1734 жылы хан сайлау мәжілісі өтті дейтін аумақ осы. Отаршылдардың қылғаны, ал негізі бұл жер Абылай жартасы деп аталған. Сұлтанның ол уақытта батырлығымен қоса кемеңгерлігі көріне бастаған кез. Сідертінің көлентінің бойындағы күлі жоңғарларды төмен қарай ығыстырған кездікте сол батырлығының ерлігінің та неткен сыйлаған мынау халық 300-дің ұлы нелері даналары келіп мына Сабындыкөлдің жанында оны тектен текке мынау орта жүзге хан қылып сайлаған жоқ. Осыдан кейін хан Баянауылда тұрақтап қалады. Абылай аланы ханның қарағашы дейтін жерлер әлі күнге дейін бар. Ал мына аумақты төрелер мекендеген танымал тарихшы Ермахан Бекмахановтың Абылайдың ұлы тоғымнан таралатын ата бабасының қонысы, ханға орда болған жер. Ол кісі мінекей осы жерде мына осы біз келе жатқан жерде 1730 жылдан 1736 жылға дейін 4-5 жылдың ішінде осы жерде осы өңірде тұрақтанып тұрған. Тұрғаннан кейін мынау сыртқы саясатқа байланысты мына Көкшетауға қарай көшкен болады, орталық несі хандық ордасы. Осы аймақтың өзін төренің қарағасы деп атайды. Абылай бабамыз ордасын Көкшетауға еріксіз көшіруге мәжбүр болды. Өйткені бұл Ресейдің сарыарқаны төңіректеп бекініс сала бастаған кезі болатын. Абылай ханнан бұрын бұл жерде біздің қазақ хандары болған. Мынау ғұлама ғалым Мәшһүр Жүсіп атамыз айтады, кезінде Әзірет Сұлтанда тұрған есім хандар, тәуке хандар Баянауылай жерін жайлау қылды дейді. Ол жөнінде Жамал Қожа, Әл Қожа ауылының да жаңағы жыр дастандарында кездеседі, Шанақтың жыр дастандарында кездеседі. Баян жерінде Абылай хандық жаугершілік ерлік істерімен танылды. Бастысы бірнеше жылдар бойы орнығып қалған жаудың күл талқанын шығарды. Таудың тасынан қос қатар қылып өрілген мына сілемнің әскери тұрғыдан орны ерекше. Құмырсқадай қаптаған қалмақ қосындарына қарсы қазақ әскері түрлі амал айла қолданған. Мәселен, шеп құрып соғысу әдісін меңгерген. Міне көріп отырсыздар, мынандай табиғи тастардан қорған тұрғызған бұл жер Олжабай батыр қамал деп аталады. Олжабай он сан орта жүзге ұран болған батыр. Әскердің айбыны ғана емес, Абылай ханға тірек сенімді серік болды. 1972 жылы Әлике Қахан ұлы Марғұлан келгенде жаңағы ғылыми зерттеу жүргізді. Яғни қазба жұмыстарына айналса. Сонда 18-19 ай садақ жебесінің ұшы, бір төртеуі ме бесеуі ме найзаның ұшы қала берді, бір оннан аса ғой деймін батырлардың жеңіл дулығасы бөріктің үст сыртынан киетін, солардың қиындылары табылды. Дерек пен дәйек жеткілікті, олар өз басының қамышын емес қалың бұқараның тәуелсіздігін қорғау мақсатында күресті. Хан Абылай мен хас батырларының қайсарлығы басқыншылдық пікірдегі басқаларға да үлкен сабақ болды. Тәуелсіз ел тарихынан өшпес орын алды. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.